Амандық пен тыныштық барлықтарыңызға Құдай жар болсын сіздерге. Өте қуаныштымын сіздерді көргеніме. Енді сенемін сіздерді көріп отырмын деп, өйткені көремін ғой неден. Үтемілене келеді. Мен ораза туралы үшінші сабақты бастайын. Негізінде бұл ораза тек қана кітапқа байланысты айтып отырмын. Көп діндер, көп ағымдар ораза ұстайды. Ал енді мәсіхшілер қалай ораза ұстау керек, неге ораза ұстау керек? Яғни Иса Мәсіхке сенетін адамдар осы кітаптан алып отырмыз сіздерден тақырыптарды. Сондықтан біз білуіміз керек та, қалай ұстауымыз керек, не үшін ұстауымыз керек, ораза не үшін керек негізінде бәрі осы нәрсе. Сондықтан біз кітапты осы сіздерге оқиын. Иеміз Иса Мәсіх ол ораза ұстаған. Ол 40 күн 40 түн ораза ұстап су да ішпеген. Сонда ол оның мақсаты болған. Қазір мен сіздерге оқып берейін. Бұдан кейін келірух Исаны шайтанның сынағынан өту үшін айдалаға бастап алып барды. Иса 40 күн 40 түн ораза тұтып, соңында әбден ашықты. Сонда азғырушы әзәзіл оның қасына келіп, егер Құдайдың рухани ұлы болсаң, мына тастар нанға айналсын деп бұйыра көр, деді. Иса оған былай деп жауап қатты. Адам тек нанмен ғана емес, Құдайдың аузынан шыққан әрбір сөзімен өмір сүреді деп Тауратта жазылған ғой. Бұдан кейін әзәзіл шайтан оны қасиетті қалаға Иерусалимге апарып, ғибадатханның төбесіне шығарып, былай дейді. Егер Құдайдың рухани ұлы болсаң, төмен қарай секіре көр. Үйткені періштелеріне ол сен жайлы бұйрық береді. Сен аяғыңды тасқа соғып алмауың үшін қолдарына көтеріп сені алып жүреді деп Забурда жазылған ғой. Иса оған жауап қайтарып, алайда Құдай енді еркінсіп сынама деп Тауратта жазылған ғой деді. Содан кейін әзәзіл шайтан оны тағы да ертіп алып бір биік таудың басына шығарды. Оған әлемнің барлық мемлекеттер мен олардың сән салтанатын көрсетіп, егер аяғыма жығылып маған ғибадат етсен, бұлардың бәріне де саған беремін. Сонда Иса оған былай жауап қайтарды. Кет қасынан шайтан, Құдай иенді терең қастерлеп, жалғыз оған ғана қызмет ет, деп Тауратта жазылған ғой. Мұнан соң әзәзіл шайтан оның қасынан кетіп қалды. Сол сәтте періштелер келіп, Исаға қызмет көрсетті. Амин. Міне, Құдайдың сөзі жазылған. Осы жерде келіру қалып барды Исаны сынақтан өткізуге. Неге? Не үшін? Сұрақ туады. Шайтан адам жаратылыстан бастап азғырып келе жатыр. Ең бірінші азғырушы шайтан ол адамды азғырған. Адам жеңіліп қалды, сатылып кетті адам атамыз. Сондықтан оны осы тән жағынан, жан жағынан және рух жағынан шайтан азғырған кезінде. Енді міне Иса Мәсіх жерге адам болып келді, келіп осы сынақтан өту керек болды. Неге? Ол бізге осы жеңісті алып берді. Біз үшін істеді. Сондықтан неге Иса Мәсіх жеңісті жеңді ғой? Енді біз де Иса Мәсіхке сену арқылы біз де жеңіске жете аламыз. Сондықтан бұл үлкен соғыс деп айтуға болады. Осы жерде үлкен соғыс болды, сол соғыс жеңді. Бұл жерде адам, яғни бірінші адам азғырылды, құлады, екінші адам Иса Мәсіх келіп жеңіп берді бізге. Қалай жеңді? Мына жерде оқыдық, естідік, сөзбен және ораза арқылы. Адам әлсіз болғанда беріледі негізіне, дұрыс қой. Бірақ Иса әлсіз болған жоқ, ол шынымен күшті болды. Өйткені ораза ұстағанда, оразаның аяқ жағында ол мықты болды. Неге? Өйткені оның тәні әлсіреді. Оның күнәһар, бізде күнәһар болмысымыз ғой, оның адамдық болмысы әлсіреді. Яғни мүжжалды ғой, сонда әбден ашықты дейді. Ал енді бізде күнәһар болмысымыз бар, а Иса Мәсіхте Құдайдың болмысы болды және адамның болмысы болды. Ол соны өзіне осы жерде көрсетіп отыр. Сондықтан тән осал дейді, ал рух күшті. 63-60 аят Жоқан жазғанысыз қабірде жазылған. Тәніміз әлсіз болғанмен біздің рухымыз күшті. Біз ораза ұстағанда күшті боламыз, бауырластар. Ораза ұстағанда біздің тәніміз әлсірейді, жанымыз әлсірейді,
Ал биздин рухубуз күчөйөдү. Өткөн биз руханий адамдарбыз го. Мына жерде жазылган го. Адам тек гана нам менен гана эмес, Кудайдын аузунан чыккан ар бир сөз менен өмүр сүрөт. Сондуктан биз өзүбүздү руханий адам болуп көрө алуубуз керек, солай жүрүүбүз керек. Биз я, биз нанга муктажбыз, бирок биз эсимизде болсун, биз руханий адамбыз алдым. Алды мен биринчи мен. İsa Mesih sol ruhani adam oldu, ruhani onun ömrü oldu. Sonradan ol cindim. Karınızlar. Ten, nege muhtaç? Tamakka, kiyimge muhtaç? O kerimet körgüsü kelet. İsrail halkı 40 yıl boyu tattından jedi. 40 yıl boyu kerimet kördü, sonda da olar Kudayga sengen jok. 40 yıl boyu olar Kudaydı azgır dep aytıp bolat, Kudaydı sınadı, erkinsip, ya? Өткөн олардын өмүрлөрү жаксы болду, каупсуздук болду, бирок сонда да алар мәз болгон жок жана Кудайга алгыс айткан жок. Алар 40 жыл бою жүргөндө жер бетинде сол жерде шөлдө бутка табынды, Кудайга табынган жок. Сондуктан көрүңүздөрбү, адам ар кашанда жеңилип берген, биз де жеңилип калабыз. Бирок Иса Масих мына жерде көрсөтөт. Мен жеңсем дейт Иса Масих, сендер де жеңе аласыңдар. Қалай? Өзімізге сүйеніп емес, өзіміздің тән болмысымызға емес, а кел рухтың жетелеуіне, яғни Құдайдың сөзіне сүйеніп, Құдайдың рухына сүйеніп, біз жеңе аламыз. Иса Масих сияқты бауырластар. Өйткені адам қай жағынан азғырылады? Тамақ жағынан азғырылады, және жан, өзінің жанын қанағаттандырғысы келеді. Рух жағында билік алғысы келеді. Ақшаға құмар. Я сонун барлыгын Иса Масих жеңип берген. Көрүңүздөрбү? Сондуктан сынакты жеңүү үчүн Иса Масих келди. Ораза тагында биз Кудайдын сөзүн колдонуубуз керек, Кудайдын сөзүн окуубуз керек. Сонда силер жеңесиздер. Кандай кыйындык болмасын, бауырластарым, туган туускандарым, достарым, кай жерде өмүр сүрмөңүз, кай убакта өмүр сүрмөңүз, эгер сиз Иса Масихке сенсеңиз, эгер сиз келиптикке сенсеңиз, сиз Иса Масих сыяктуу жеңе аласыз. Барлык осу азгырларды. Нанды да жеңе аласыз. Нанға сатылмайсыз. Немесе Иса Масихтің мына жерде азғырды ғой, нан тасты нанға айландырды деп, ол берілген жоқ. Мысалы, суицидқа шақырды оны. Оны секір өл деді. Қазір көп адамдар өліп жатыр. Мен де кезінде өлгім келді. Мен де өзіме қол жұмсағым келді, иә. Өмірдің несіне қызығы жоқ. Бәрі өтірік, бәрі жалған деп сөйтіп мен шешім қабылдағам. Бірақ Құдай мені аман алып қалды осы сөз арқылы. Исаны да солай азғырды. Сондықтан Иса көмектесе алады. Егер де сіз азғырып жүрсеңіз, нанға, немесе осы суицидқа, немесе билікке, атаққа, сіз ешкім қаламайды, сізді ешкім сізбен санаспайды. Егер сіз сондай адам болсаңыз, онда Құдай сізге көмектеседі өзінің сөзінің арқылы. Ал оның сөзі ашылу үшін біз Құдайдың айтқанын орындауымыз керек. Яғни ораза ұстағанда, иә, біз көре аламыз да біздің тәніміз осал екенін, а біздің рухымыз күшті. Сол арқылы сіз барлық азғырларды жеңе аласыз. Аумин. Адам мысалы табысты жеңімпаз болғысы келеді, иә? Міне Иса жолын ашып беріп отыр бізге. Ол шынымен табысты болып кетті. Өйткені ол жеңіп кетті осы рухани соғыста. Шайтан бізді айыптайды әрқашанда, иә? Осылай сенің қолыңнан ешнәрсе келмейді, сен жалғызсың, сен нанға мұқтажсың, сен осыған мұқтажсың деп айыптайды. Бірақ біз қарап отырмыз. Осы аятта тексте Иса Масих айтады: сен берілме, мен жеңдім, сен де жеңесің. Аумин. Бірінші адам құлады, Адам ата. Екінші адам, ол Иса Масих, кеп жеңіп берді. Көп-көп адамдар құлады, көп адамдар азғырылды. Бірақ Иса Масихке сеніп, Құдайдың сөзіне сенген адам, ол жеңеді. Сондықтан